құрметті тұрғындар, бүгін Қарашайдың төрті күні Ордабасы ауданында Бөген ауылы мен Қаражантақ ауылы және Қаражантақ пен Ермовка ауылының арасында 5 километр 5 шақырым жерде желді боран оқиғасы орын алып отыр. Сол себепті ол жермен жүрмелерін сұранымыз. Ол жерден қазіргі таңда жедел құтқару жасағының бір техникасы 5 қызметкері 38 адам, оның ішінде 4 баланы құтқарды. Оның ішінде және сонымен қатар 2 айлық сәби бар. Синоптиктердің айтуы бойынша шаңды дауылдан кейін тұман түскен, сол себепті шаң жоғары көтеріліп ауада қалып қойған. Сондай-ақ мамандар спутниктен бақылау барысында Қазығұрт-Шымкент қаласының аумағында шаңды ауаның сақталатынын айтады. Өйткені тұман сейілген соң шаңның қалып қоюы заңды екен. Облыстың басым бөлігінде шаңды дауыл тұрған болатын. Сол шаңды дауылдың әсерінен атмосфераға қатты бөлшектер атмосфераға көтерілді. Сол қатты бөлшектер азанда тұман пайда болды ғой. Сол тұман қатты бөлшек өзіне жинап алды. Және де сонымен қатар күн сәулесінің әсерінен ол атмосферада ұзақ уақытқа дейін қалқып тұруы күтіледі. Шымкент қаласы мен өзге де аудандарда алдағы аптада ауа температурасы көтеріліп күн жылынады. Ал түнгі уақытта ауа температурасы -5-ке дейін төмендейді, дейді синоптиктер. Ауа райының жылынуы күтіледі, яғни -5-10 градустан 0-5 градусқа дейін жылынады. Сонымен қатар бізде күндіз 12-15 градустан 17-15 градусқа дейін жылынады. Ауа райының айтып келмейтінін ескерсек, табиғи апаттарға сақ болып, қауіпсіздік шараларын сақтау қажет, дейді мамандар. Нұргүл Жолымбетова, Ербол Махашев, Мадина Жапарханова, Нарньюс.